Сіз тек өз өміріңізге ғана емес, жақындарыңыздың қауіпсіздігіне де жауаптысыз. Осылай деген Шымкенттегі Еңбек ауданы әкімдігіндегілер арнайы рейд ұйымдастырды. Шара барысында біраз құқық бұзушылық анықталып, карантин талаптарын сақтамаған кәсіпкерлер мен қоғамдық көлік иелеріне ескерту жасалды. Ал тәртіпке бағынбағандарға әкімшілік хаттама толтырылды. Ауру астан, сол себепті мобильді топ бақылау жұмыстарын ең әуелі аудандағы асханалардан бастады. Тамақтану орындары тазалыққа мән беріп, сақтық шараларына ерекше көңіл бөлуі қажеттігі айтылды. Дәмхана қызметкерлеріне кемшін тұстары ескертіліп, талапты қатаң сақтау ескертілді. Сондай-ақ қоғамдық көліктегі тәртіп те пысықталды. Тексеру жұмыстары барысында тұрғындармен қатар бетперделік режимге құлақ аспаған көлік жүргізушілері мен кондукторлар да анықталды. Оған қоса жолаушылармен қолма-қол төлем жасалатындықтан кондукторларға қолғап кию қажеттілігі айтылды. Енді бүгінгі біз осы коронавирус инфекциясы тіркеле бастағаннан бастап, бүкіл осы қаланың халқының көп шоғырланатын орындарында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, шығарылып жатқан қаулармен таныстырылып жатыр. Барлығына түгел қазіргі таңда әлде де болса халықтың ішінде көп шоғырланатын орындарында халқымыз әлде де болса сақтамай маскасыз жүру жалғасуда. Рейд барысында аудан аумағындағы құрылыс заттарын сататын шағын базарда қауіпсіздікте сынға ілікті. Саудагерлермен антисептик құралдарын қолдану, келушілермен арақашықты сақтау талап етілді. Күн санап дендеп бара жатқан дерттің алдын алу, әркімнің өзінен басталатын тілге тиек еткен мамандар карантин талаптарын сақтауға шақырды. Дидар Өмірзақова, Руслан Тілеуберді, Гүлмар Жамолдадос, жаңалықтар.